Жалғастырамыз. Бұл пәндік олимпиадалар онлайн форматта өтеді. Қалалық білім басқармасы басшысының хабарлауынша, жыл сайын өткізіліп келе жатқан дәстүрлі сайыс 1-ші және 20-шы қараша аралығында ұйымдастырылады. Белгі жарыстың алдыңғылардан ерекшелігі бір бала бірден қалауынша бірнеше пәннен жарысқа түсе алуында екен. Бақылауда күшті болмақ, жарыс барынша әділ өту мақсатында әрбір қатысушыны екі камера түсіріп отырады. Қазылар алқасы ұстаздардан адалдық алаңынан мамандар шақыртылады. Нәтижесі де көп күттірмейді. Автоматты түрде сол күні шығарылады. Әділ қазылар алқасының құрамына білікті ұстаздардан және осы дарын орталығының өзінің ұйымдастыруымен, қадағалауымен өтеді. Сонымен қатар адалдық алаңының да өздеріңіздің жобалық кеңсеңіздің тарапынан да комиссиядан да бақылауды да жүргізуді де өздеріңізбен бірге бірлесіп жүргізуді, іріктеуді басшылыққа алып отырмыз. Әрине, осы жұмысымыздың бастамасы ертеңгі еліміздің тұтқасын ұстайтын керемет дарынды жастарды анықтауда өзіндік мүмкіндік береді деген береді деп зор сеніммен айта аламын. Әрине, осы арнайы үздік болған оқушылардың жұмыстарының жетістігін электронды түрде, автоматты түрде анықтайтын боламыз. Жарысты өткізу қалалық дарын орталығына жүктелген пәндер бойынша тапсырмалар да солар дайындайды. Орталық директоры жарыс бастан аяқ тікелей эфирде өтетіндіктен әрбір ұстаз бұл іске үлкен жауапкершілікпен қарайтынына сендірді. Сол арқылы дарынды балаларға жол ашпақ екен. Ал егер оқушының не оның ата-анасының жарыс қорытындысы наразылығы болса, шағым түсіруіне болады. Ол үшін апелляциялық комиссия жұмыс істейді. Ол жерге жарыс өткеннен соң 3 күнге дейін арыздануға болады. Барлық процестерді мүмкінші цифровилизациясымен өткіземіз, яғни онлайн трансляция деп жатамыз, ата-аналар көріп отырады тікелей, қалай тапсырма берілді, бала қалай жауап беріп атыр, оның нәтижесі сол күні шығады.